Облыс орталығында ведомствоаралық комиссияның кезекті отырысы өтті. Жиында мемлекеттік қызмет моделіне Қазақстан Республикасы электрондық үкімет порталы арқылы мектепке дейінгі ұйымдарға балаларды қабылдауға қатысты көрсетілетін мемлекеттік қызметтер жайы қаралды. Отырысқа қатысушылар Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев бекіткен 2024-2029 жылдарға арналған мемлекеттік қызметті дамыту тұжырымдамасын талқылады. Бұдан бөлек баланы мектепке дейінгі мекемеге қабылдау үшін қажетті нөмір 065 нысанды профилактикалық егу картасын ұсынуды жеңілдету туралы мәселе көтерілді. Қазіргі таңда адамдар біздің тұрғындарымыз мына денсаулық сақтау мекемелеріне барып, оны қолмен қағаз түрінде алып жүрді. Оны енді сол мемлекеттік қызметте енді сол цифрландыру бойынша тиісті шешім бүгін талқыланды. Өзіңіз көрдіңіздер, мына денсаулық сақтау басқармасынан, білім беру басқармасынан, білім басқармасынан өкілдері, орынбасарлары қатысты. Оны мүшелерін бірге талқылап, тиісті денсаулық сақтау министріне тиісті ұсыныс беру қабылданды. Мамандар алдағы уақытта құжаттарды бұрмалау жағдайларын болдырмау үшін егу карталарының жарамдылығына мониторинг жүргізуді жоспарлап отыр. Қазіргі таңда бұл азаматтар арасында даулы мәселеге айналып отыр. Себебі сәби дүниеге келген уақыттан бастап екпе алмағандар да бар. Екпе тек баланың денсаулығы ғана емес, қоғамдық иммунитетті қалыптастыру жолы. Сондықтан алдағы уақытта біз екпені мүлде алмаған балаларды анықтап, олардың ата-аналарымен түсіндірме жұмыстарын жүргізуді жоспарлап отырмыз. Қазақстан халқының басым бөлігі сандық қосымшаларды қолдана алады. Сондықтан мамандар мемлекеттік қызметтерді цифрландыру оңтайлы екенін айтады. Дильназ Еркінбекова, Яна Момлева, Мадияр Қабидеш, Алтай ақпарат.